34-ші есеп. Фигура 6 бірдей шаршыдан құрылған. Бір шаршының ауданы 25 см квадрат болса, фигураның периметрін табыңыз. Бір шаршыны жеке мұнда салып алайық. Және бұл шаршының ауданы 25 см квадрат дейді. Ал шаршының барлық қабырғасы өзара тең. Онда ауданы 25 см квадрат болса, әр қабырғасы 5 см-ден болады. 5-ті 5-ке көбейтсек 25 болады. Енді бізге айтады, осы фигураның периметрін табыңыз дейді. Бізде осындай шаршыдан, мынау фигурада 6 бірдей шаршы бар. Периметрін табу үшін біз неше қабырға бар екендігін білуіміз керек. Мына жерден бастап санайық міне. 1 қабырға, 2 қабырға, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Демек, бізде 12 қабырға бар, және оның әр қайсысы 5 см-ден. Ендеше 12-ні 5-ке көбейтсек, 60 см болады. Периметр деген ол барлық қабырғаларының ұзындықтарының қосындысы. Біз бір қабырғасының 5 см екендігін тауып алдық. Міне, мысалға мына қабырғасы. Сәйкесінше мына қабырғаларда 5 см болады. Және осындай қабырғадан бізде 12 болып шықты. 12-ні 5-ке көбейткенде 60 см. Демек, нұсқалардың ішіндегі дұрысы А нұсқасы.